Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев еліміздің Конституциялық кеңесінің Маңғыстау облысындағы Жаңаөзен қаласының аумағында сайлау өткізбеу туралы шешіміне вето қойды. Президент тарапынан осы жылдың 10 қаңтарында Қазақстан Республикасы Конституциялық кеңесінің 6 қаңтардағы нөмірі 1 қосымша қаулысына қарсылық енгізілді. Өйткені Қазақстан Республикасының Конституциялық кеңесі Маңғыстау облысындағы Жаңаөзен қаласының аумағында парламент мәжілісінің және мәслихаттар депутаттарының сайлауын өткізбеу туралы шешім қабылдаған еді. Қарсылықты енгізе отырып президент Жаңаөзен қаласының тұрғындарының алаңдаушылығы мен абыржушылығын ескерді. Өйткені Конституциялық кеңестің жоғарыда көрсетілген шешімі еліміздің заңдары мен конституциясында қарастырылған олардың сайлау құқықтарын шектейді. Сөйтіп мемлекет басшысы қабылдаған аталған шешімнің жалғыз ғана мақсаты Жаңаөзен тұрғындары үшін мемлекеттік билік пен жергілікті өзін-өзі басқару органдарына сайлау және сайланудағы өздерінің конституциялық құқықтарын іске асыру мүмкіндігін қамтамасыз ету болып табылады.